Армыстыдар ардақтағай неферде мезгіл қоғамдық саяси хабара. латын әліпбиіне көшу ұлтымыз үшін жасалған маңызды қадамдардың бірі елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасында 2025 жылға дейін кириллицадан латын қарпіне көшу мәселесі көрсетілген осыған сайке сағымдағы жылы 14-ші қарашада республика бойынша латын графикасы негізінде ұйымдастырылған жалпы халықтық диктантқа күллі ақмыла жұртшылығы белсенді түрде атсалысты хабардың бүгінгі шығарылымында бізбен байланыста облыстық тілдерді оқыту орталығының директоры қаратай төлекеев елбасының бастамасымен жүзеге асырылып отырған латын графикасына көшу мәселесі тұрғысында ой бөлісіп пікір білдірсеңіз латын әріппи жайдан жай басталған жоқ жайдан жай қолға алынып жатқан жоқ бұл жерде бір үлкен алып отыр соның бірде, бірі және бірегейі міне бір жиырма жеті жылдан астам уақыт осы мемлекеттік тілменен шұғылданып келдік мемлекеттік тілдің даму процестерін жүргіздік үйрену процестерін жүргіздік алайда ә, сол 27 жылда мардымсыз болғандықтан кейін жалпы мынау қазіргі таңдағы латын әліпбиін таңдауымыздың бірден бір себебі сол мемлекеттік тіліміздің ә, бұдан былайғы дамуы ә, бұдан былайғы жаңағы халықтың ә, бірге үйреніп кетуіне ә, бірден бір әсерін береді себебі Ө, бұрындар біз кирилл әріптерін пайдаланған кезде өзіміздің қазақтарымыз көздеріміздің өзі әріпті білеміз сөйлеу білеміз жаза білеміз деп асықпай маңмаң -маң басып жүрді сөйтіп жүргенде біз тілімізді дамыта алмадық ал енді қазіргі таңда мынау латын әрпіне көшу дегеніміз ол яғни ол көкірегі сайрап тұрғанменен оны қағаз бетіне түсіргенде латын қарпімен түсіру керек сол латын қарпімен түсіріп отырып оның үйренуіне де жеңілдік туады сондықтан да бұл келе жатқан латын қарпін жаңағы қазақстанда пайдалану дегеннен қашпауымыз керек қайта барлығымыз құптап қошеметтеуіміз керек латын қарпі оның бізге бөтен жазу емес өздеріңіз білесіздер жиырма тоғызыншы жылдан қырқыншы жылға шекей қазақстанда латын қарпін қолданған болатын қолданғанда да онымен кітабымызды да жаздық газетімізді де да шығардық оқулықтар да жазылған болатын сондықтан қиындық жоқ енді арасында қазір көптеген әріптері алынды төл дыбыстары өзгешее жазылатын болып жатыр латын әріпбиінде жалпы енді қырық екі әріптің орнына отыз әріп алып отырмыз ол деген жеңіл ә, бұрынғы қарағанда жеңіл болады екіншіден өзіміздің төл достарымыз бұрынғыдай емес атаулы қадын күнде өзіміздің еккінмен айтатынымызды ә, тамаққа салып айтатынымыз көкірекпен айтатын дыбыстарымыздың өзі өзімізге қайтып келіп жатыр сондықтан бұған қуанбаса ренжіп керегі жоқ ал енді осы дайындық мәселесіне келетін болсақ облыстағы тілдер дамыту басқармасы аудандардағы мәдениет тіл бөлімдері аудан облыстардағы қалалардағы оқыту орталықтары осы бір жылдың ішінде 1421 шар өткізген екен осы күнге шеін соған 1123456 тыңдаушы қатысып дәріс алған екен бұл дегеніміз енді үлкен көрсеткіш 14-ші қараша республика бойынша латын графикасы негізінде тұңғыш рет жалпы халықтық диктант өткізілгені белгілі нәтижелері қандай Ел басымыздан бастап жаңағы 15 жастағы балаға шекен жалпы қалты диктант жаздық қой міне осы диктантты ақмола облысы жоспар бойынша 80 мың жазу керек диктантты ал біздер ақмола облысы бойынша 102 мың тыңдаушы жазды яғни адамдар жазды жазғанда да біздің сол жазғанымызды тексере келгендегі біздің шығарған жаңағы алған жетістіктеріміз так елу алпыс алпыс бес бүтін алты ондық пайызға біз жоғары көрсеткішті көрсетіппіз яғни халық латын әріпиімен жазуға енді тағы да бір дайындықтар жүретін болса дайын екендігімізді көрсете білдік енді айта берсе латын қарпінің қазіргі таңдағы бізге керектігі ә, айдан анық барлығымызге қазіргі бесіктен белі шықпаған баланың өзі де соткаға қарап ойнайды мектепке барған кезде онда да жаңағы ә, соткадағы ағылшын тілдері бар деген сияқты ағылшын тілінің біраз қаріптері осы біздің латын графикасында кездеседі ә, бір екіншіден латын графикасын жақсы жазып үйреніп алған адам үш тілде бірдей жазады яғни ә, мемлекеттік тілде латынша жаза аламыз мысалы орыс тілінен тыңдағанымызды латынша жаза аламыз сол сияқты ағылшын тілінің айтылуын біз қазақшаға аударып жазған кезде латынша жаза аламыз сонда біз ә, жаңа үш, үш ә, тілді ә, естілуін жазылуын біз осы латын ғарпімен ғана жаза алады екенбіз бір екіншіден енді ә, жер бетіндегі жаңа 80% мемлекеттердің іргесі қалың мемлекеттердің 80 пайызы осы латын әрпін қолданып жатыр бізге неге оның қолдан басқа? қазіргі сарапшылардың айтуына қарағанда кирилл әрпін он екі ақ мемлекет қолданады деп айтып жатыр мүмкін ол да ол мемлекеттер де бара бара сол латынға көшуі мүмкін сондықтан менің осы халыққа қайтарым латын әліпбиінен қашып керегі жоқ бұл бізге келген бір жақсылық бір жаңалық онсыз да біз реформа қандай реформа болсын оны алып қабылдап дамытып жататын елміз ғой ұлтпыз сондықтан да латыннан қашуға болмайды қайта оны үйреніп ары қарай дамытуға керек іргелі мемлекеттермен терезеңіміз тең болу керек елбасының өзі айтып түсіндіруі да осы мәселе ғой сондықтан шамаш арқыларымыз келгенше қазіргі таңда насихаттауымыз керек Еміле ереже жақсы әбден түзелгенге қазір неше түрлі тартыстар пікірталастар болып жатыр ол да бір жақсы оң шешімін келер деген осы жолғы осы латын ғарпы бойыншағы реформаға бір риза болатынымыз халықпенен ақылдасып істеліп жатыр барлығы алдында үш рет ауыстырдық мысалы әліпбиді үш рет ауыстырдық осы ә, осы соңғысы үшінші нұсқасын қазір қабылдап алдық елбасы бекіткен болатын енді қазір емле ереже шықты оның өзінде халыққа беріп қойды міне көріңдер жазып көріңдер қай жерде қате кетеміз деп сондықтан да осы жалпы халықтық бір жарым миллионға тарта халық жазып жатқаны осы мәселе бұны насихаттау елдердің пікірін халықтың пікірін білу халықтың ұсынысын тыңдау сондықтан енді барлығымыз бір ауыздан осы мәселелерді дұрыс жолға қоятын болсақ бұл емле ережеде бекіту мүмкін жалпы осы емле ереже мәселесі бойынша ахмет байтұрсынов атындағы тіл институты жұмыс жасап жатыр ә, астанадағы Шайстан Шайахметов атындағы тіл қазына орталығы жұмыс жасап жатыр сонымен қатар тіл мамандары ғалымдарымыз өздеріміз оқыту орталықтарында мұғалімдер жалпы мұғалімдер қазақ тілі пәнінен беретін мұғалімдер барлығы да осыған атсалысып жатыр бұл біздің болашағымыз ұатын бұл біздің алдымыздағы жарқыраған жарық жұлдызымыз сияқты сондықтан бұл мәселеге үм, біз қолдаймыз бірақ та әйтсе де тағы да бірақ та деп айтамыз бірақ та осының түбіне дейін жетіп зерттеу керек себебі қазіргі таңдағы ә, соны 91 жылдары ауысып кеткен өзбекстанымыз да әзірбайжандарымыз да ә, мысалы көптеген қиындықтарыну көріп жатыр олар оның кейбір жерлерінде кирилл қатар жүріп жүр кирилл әліпбиі сондықтан ондай мәселе болмайтындай көшкенде бірден көшіп кететіндей жағдай болса екен деген менің өзі айтатын ойым бір екіншіден ол енді латын қарыпы әбден пісіп жетілген кезде бірдей бастаған уақытта да осы қазақ мектебі болсын аралас мектеп болсын орыс мектебі болсын басқа жаңағы ұлттар оқитын жоғарғы оқу орындары болсын барлығы бірден латынша оқып кетсе барлығы бірден мемлекеттік тілді ары дамытып кетсе екен деген ойым мен қазір бізде қандай мезгіл қазақстандық қоғам қайда бара жатыр қазіргі таңда Қазақстандағы жасалып жатқан үлкен бір реформа бұл көңілгі сийымды реформа ол елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы бірақ та оны мақала деп қана айтып қоюға тұрмайды оны үлкен бағдарлама халыққа ұсынған бағдарлама деп айтуымызға болады міне осы бағдарламаның негізінде өзіміздің қазақ халқының ұмыт қалған жағдайлары ұмыт қалған жерлері қайтадан жаңғырып жатырмыз бұл да дұрыс елбасының саясаты себебі біз жеке іргемізді жеке сөгіп тәуелсіз мемлекет болып құрған кезде біз дінімізді тілімізді жинағаннан бұрын сол халықты асырайтын халықтың күнкөрісін ойлады да экономика жағына саясат жағына бірден біз ө, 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 мойын бұрдық міне осы өсіп өніп жаңағы жұрт қазақстан деп қазақстан деген республика бар екен, үлкен мемлекет бар екен халықты мойындатып барып елбасы мінекей рухани жаңғыру мәселесін қолға алды бұл біз кеш қалғанымыз жоқ қайта дәл нақты жұмыс жасайтын кезде келіп отыр осы реформаның ішінде жүз жаңағы атау Ө, сонымен қатар жаңағы ауылдағы елдер Ө, ұмыт болған сакрарлық орындар яғни киелі киелі орындар осылардың барлығын біз тауып зерттеп халыққа біздерде мынау да бар мынау да бар ұстама тае айтқан сияқты соларды халыққа қазір көрсетіп жатырмыз бұл деген үлкен бір жетістік үлкен бір кезең реформа кезеңі мен бұл жақсы кезең бір сондықтан барлығымыз осыменен жұмыс жасауымыз керек қаратай байкенұлы салиқалы сұхбатыңызға алғыс білдіреміз жоспар бойынша 2019 жылды даярлық сыныптар латын графикасына көшет. ал 2020 жылы бірінші сынып оқушылары бастайды 2021-2025 жылдар аралығында төлқұжат нормативтік құқықтық актілер мемлекеттік басылымдар тұтас латын графикасына көшіріледі құрметті телекөрімен қауым осымен мезгіл хабарының бүгінгі көрсетілімі аяқталды эфирде келесі жүздескенше ағайын